Жаңа босанған аналар үшін жағымды жаңалық. Нәрестеңіздің іші ауырып мазасы кетсе, бірден Меруерт балалар дүкеніне келіңіз. Онда шақалаққа қажеттің бәрін табасыз. Тіпті тегін кеңес алуға болады. Осы салада 20 жылға жуық еңбек еткен Меруерт Нәрзенқызы баланың тәрбиесімен қатар дұрыс тамақтануы да оның өміріне әсер етеді дейді. Ашылғанына 8 жыл толған дүкен туралы тақырыпты ары қарай тілші сабақта айтты. Atana үшін перзентінің қуанышынан артық ештеме жоқ. Ал ол бақытты сіз Меруерт балалар дүкенінен табаласыз. Онда нәрестенің жүргегінен бастап тамағына дейін де бар. Жаңа босанған аналар баламның іші ауырып мазасызданып жатыр. Не істеу керек деген сауалды жиі қояды. Ең бастысы дұрыс тамақтандыру. Нәрестені көңілді жүріп емізіп, күліп жүріп тәрбие беретін болса, онда оның өмірі де сондай салихалы болады дейді кәсіпкер. Жаңа босанған аналарға баланың күтімі және ананың өзінің күтімі, баланың денсаулығы жөнінде және де балаға қандай егер де көкіректегі сүт жетпей жатқан кезде қандай тағамдар беру керек жөнінде білікті мамандардың барлығын шақырып, осы жерде жас аналармен бөлісіп, керекті құнды ақпараттарды алуға шақырылып жатқан іс-шаралар. Біздің дүкеніміз осы қала бойынша өте сондай барлық лечебный питаниенің барлығы бар. Емдік қасиеті бар. Питаниенің барлығымен біздер бүгін бөлісеміз. Ұйымдастыруымның себебі өйткені жас аналар қазіргі босанғаннан кейін енді не істеймін, қалай барам, қай дәрігерге барам деп үйде отырып қарап қалған. Соған не істеймін деп үйде отырған мамочкаларға арналған іс-шара. Бұл іс-шараға бізде ашық есік күні барлық жас аналардың барлығы қатысады. Гүлжан Қабыланова дүкеннің тұрақты тұтынушыларының бірі. Көп балалы ана перзенттеріне қажеттінің барлығын осы жерден сатып алады. Кезінде Меруертпен әлеуметтік желі арқылы танысқан екен. Нәресте күтіміне қатысты тегін кеңес алған. Балаға киімді таңдау оңай, алайда оны талғамға сай киіндіру мен дұрыс тамақтандыру өте қажетті мәселе. Бұл жерде маған Меруерттің көп көмегі тиді дейді қала тұрғыны. Менің қазір балам 1,5 жасар да. Балам туылғаннан тяжелый аллергия болып туылдық біз. Сол осы Меруерт ханымның ақыл кеңесімен кеңесе отырып, қандай да бір тағамдар болсын, не қосымша беру керек, не берілмеу керек деген сияқты басқа учаскелік дәрігерлерден қарағанда осы кісінің ақыл кеңесіне көп жүгіндім. Себебі нақты жақсы ақыл кеңестер береді да бұл кісі. Осы кісінің кеңесі арқылы неше түрлі сместерді көрдік, мысалға беріпті басқа дәрігерлерін айтқан бойынша. Бірақ осы кісінің нақты кеңесімен мен үлкен рахметімді айтам, аллергиямыз қазіргі таңда кетті, баламда аллергия жоқ. Меруерт балалар дүкенінің қызметкерлері әрбір келушіге ерекше мән береді. Басты мақсаттары тауарды сату емес, тұтынушының көңілін табу дейді кәсіпкер. Орталықта жаңа туылған нәресте себетінен бастап киім кешегіне дейін де бар. Жас аналарға шақалаққа қажетті қоспалар мен түрлі дәрумендерді қалай беру керектігіне дейін айтып береді. Тіпті әр жастағы балаға қажетті ботқаға дейін бөліктеп көрсетеді. Дүкендегі дүниелердің бағасы мен келушілердің көңіл күйін бағамдап шыққан блогер Мереке Қалбаева коммерциялық құрылымның қызметі мен тауар бағасына көңілі толатынын жеткізді. Мен дәл қазір Меруерт ханымның дүкеніне келіп отырмын. Меруерт ханым бүкіл Қазақстан бойынша номер 1 бизнес вумен. Осы балаларға арналған тағамдардың, енді балаларға арналған нутрициолог шар номер 1. Қазір дүкеніне келіп отырмыз. Қазір мен Аллаға шүкір 3 балапанның анасымын. Қаншама қыз келіншектердің балаларының дені сау, тәні сау болуына себепші болып жүрген жан Меруерт ханым, өте қатты ризамын. Жылда осындай керемет кештер ұйымдастырып тұрады. Өзінің дүкенінде мықты-мықты акциялар ұйымдастырады. Енді оның барлығы осы біздің қарапайым қазақ қыз келіншектеріне өте үлкен сондай бір қолдау деп білемін. Меруерт балалар дүкенінің ашылғанына 8 жыл толуына орай өткізілген сатылымда келушілерге түрлі тегін кеңестер берілді. Осы салада 20 жылға жуық еңбек етіп келе жатқан кәсіпкер Меруерт Нәрзенқызы басты мақсат сату емес, келушіге дұрыс бағыт-бағдар беру. Өйткені дұрыс тәрбие алып, асты талғаммен ішкен ұрпақ салихалы болып өсетініне сенімдімін дейді кәсіпкер. Нұркен Күзірбаев, Әли Мәлік, Алмас Танабекұлы, жаңалықтар.